Barşanızga selam, sizlermen birge 365 sürülüm topu. Bugün bizler Men Bolamın adlı proyektinin 2-ci bölümünü çıxaramız. Bugünkü bizden konağımız Kazakstan Respublikası Densalık Saqtau Ministerliğinin Ұлттық ғылыми фтизиопульмонологиялық орталығынын патологиялық анатомия бөлімін жетекшісі Сапарбек Адасбекұлы. Сәлеметсіз бе тағы да. Біздің тобымызға сұхбат беруге келіскеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Sizin patolog anatom maman ekeniniz bärimizge belgili. Özünüzden mamandığınızın erekşelikleri turalı aytıp ketseniz. Benim mamandığım patolog anatom. Patolog anatom degenimiz adam ағзасындағы мүшелердің ауруға ұшыраған белгілерін зерттеп, майды кесу жөнінде немесе операциялық биопсиялық материалдарды микроскоп арқылы мынадай шыны дайындаған шыныларға арқылы mikroskop koyup biz dostum diagnoz koyuyoruz. Diagnozun koyumuzun erişeliği yemli dergilerin artık son diagnoz koyunda bizim çalışacağı dengeyindeki bizim biletin diagnozlarımız. Siz kanday joğar oku oranı nemese kvalifikasyalı kurslarını bitirgeniz turalı bölse alasız mı? Әрине. Мен 1981 жылы әскери армияны бітірген соң Алматы мемлекеттік медициналық институтына дайындық курсына түстім. Оны бітіргеннен кейін мен 6 жыл оқыдым да емдеу факультетін бітірдім. Емдеу факультетін бітіргеннен кейін 1 жылдық интернатураны бітірдім. Жалпы ішкі ағза ауруларының тақырыбы бойынша. Менің ұстазым дәл қазір 32 жыл. 32 жыл ішінде менің квалификациялық дәрежем ең жоғары дәрігерлік дәреже. Оған жету үшін бірінші дәреже, екінші дәреже, бірінші дәреже, жоғары дәрежеге тапсыруымыз керек. Оны тапсыру үшін бізге міндетті түрде квалификациялық циклдарды өтуіміз керек. Әр 5 жыл сайын 250-216 сағат, неғұрлым көп болса, оған сағаттарымыз жоғары дипломымды бітіргеннен кейінгі дайындық курстарымен сондай әр ағзаның жүйелері бойынша бас ми аурулары, жүрек аурулары, өкпе аурулары, бауыр аурулары, бүйрек аурулары, асқазан ішек аурулары тақырыптар бойынша әр 5 жылдың ішінде біз керекті сағат оқып бітіріп емтихан тапсырамыз онымен де. Ол дегеніміз біздің кәсіптік деңгейіміз жоғары көтерілу деген сөз. Себебі патолог анатомиялық қорытынды әрқашанда соңғы диагноз қоюдың бір түрі болып табылады. Дегенмен біз дәрігерлерге ақтық диагноз қою үшін жасуша деңгейінде микроскопиялық зерттеу арқылы біз диагноз береміз. Неғұрлым дұрыс диагноз қойылған кезде аурулардың емі де тез сауықтырады ауруды. Сөйтіп біз ауыр адамдардың денсаулықтарын сақтауға өте үлкен жәрдем береміз. Сіздің жоғарғы оқу орнындағы жылдарыңыз қалай өтті, жалпы мысалдар, бір қызықты жайттар айтып келтірсеңіз? Әрине, студенттік өмір мен институтта өте қызықты жайлар өте көп болды. Мәселен, бірінші екінші курстарда біз қалыпты жағдайда анатомия, қалыпты жағдайда физиология, қалыпты жағдайда гистология пәндерін оқыдық. Онымен бірге және биохимия, органикалық, неорганикалық химия пәндерін оқыдық. Мәселен, мен анатомия пәнін өткен кезде бізге препараттар жасайтын боламыз. Препараттар ол жаңа музейдің препараттар келесі бізден кейінгі түсетін студенттерге біз көрсетуіміз керек. Мысалы маған аяқтың тобы жағы берілген. Мен сонда жаңағы теріні скальпельмен ашып, тамырларын көрсетіп, ол анатомия кафедрасында осы күнге дейін сақталуда негізі. Тамырлар, нервтер, сүйектердің май қабатын аршып, жеке-жеке тамырлар көрсету. Сол кезде мен өзім қызықтым. Қан қалай өтеді тамырлардан, нервтер қандардың жанынан қалай өтетінін бәрін.
Sonra adamın kurusun öte kürdüyeli kurusu ekeni sonan bilip kalpsa dayanatım yana. Sonra ballarımın, özümün studentlerimin kesin kese kevildir közünün sa preparatlarını sağladım sala. Kevildir de bağlıgın preparatlarını sağlayan kese. Bir-birimizde karıp, zana zerde birge ğılımı türde közümüz aşılı bastadı. Al endi o özümüzün neyse. Yani okudan basta özümüzün de spor kunda aylanıstıp, Tavuğa görüldüğümüz marafon bopsam beri öşeydim. Armeniye yeni zaptaymız o. Armeniye pastayan marşı basıp dedi, pastayan jüriyemiz o. Birinci ekşi jüriste o Armeniye kalan adetleri var. Fizikultramen de sportmen de jaksayın alıştırdı. Ben özüm jaksı görüp sporttan birim. Mesela üstün kezinde klub meriktegim bu, onda ben voleybolun ayamasın. Komisi. Odan kiyin, özümüzün marafon болатынмын. Балмын тулайымда. Бир пенсионат жүрөм. О жерде армиядан келген кезде биринчи эки жорду алып жүрдүк, жаңы спорт менен маселе. Одан кийин не бир кружоктор болатынмын. О кезде эми кеңес одагынын неси ой кезеңи. 7 ноябрда маселе мен анау Тернер Два деген жерде парадта духов оркестрде ойнодум. Сондай кызык нерсе эсте болгон студенттик кезде. Ең қызық нәрселе, қызық жағдай студент кезімізде. Топографиялық анатомия, оперативтік хирургия мен. Ол кафедраны ол кезде профессор Крейген деген жетекшілік болған. Сонда біз Вивариге барып, секционный столда жануарларға, бізге иттерге операция жасайтын болды. Сол кезде жаңағы терпендол натримен ұқтатып итті. Одан кейін стерилді асептика, антисептиканы қатаң сақтаудың нәтижесінде біз жағдайды бүйректі алу нефректомия, өтті алу холецистектомия, ішектерді жалғау. Осы үш операцияны мен жасаған кезде бір сағат ішінде жасадым. Бір сағаттан кейін менің жасаған ит ревиваринен келген. Әлі тірі жатты. Сонда жан профессор Крейген маған айтты, сіз келешекте нағыз хирург болуыңыз керек деп айтқан еді. Сонда басқа студенттерді мысалы бір операция жасаған кезде қан ағып, кровотечение болып кетуі мүмкін. Кейбіреулер жаңағы операция жасау мерзімі ұзартқан кезде тепандарының әсері кетіп, талай иттер жаңағы өзінің чувствительный сезімді алғанын білдіріп, үре бастағандар да болған мұндай. Сондай қызық жағдайлар болған. Сонда мен айтайын дегеніме, топографиялық анатомия, оперативный хирургиямен операция жасаған кезде мен өзімді нағыз келешекте хирург сияқты сезіндім. Содан кейін адамның ағзасы мен жануардың ағзасының нелері бірге ғой. Ол мені өте қызықтырды. Ал енді оқу бітіргеннен кейін мен тек қана емдеу дәрігері емес, мен жаңағы жасуша түрінде органдардың ішінде не болып жатыр екенін, жасушалардың әртүрлі диагноз болғанда әртүрлі жасушалардың қандай өзгерістер болатынын мақсат қойдым да институт бітіргеннен кейін 6 айлық жаңағы қайта квалификациялық маман болу патоматология бойынша циклын өттім да содан бері 91 жылдан бастап мен патоматомияда істедім. Талдар ауданында 8 жыл істедім. Одан кейін сот сараптама ұжымында 20 жыл істедім жетекші болып, сот сараптама гистология бөлімін басқардым. Ол жерде жаңағы тек қана микроскопиялық зерттеулер жүргізіп, толық диагноз қоюға да әрқайсысында дәрігерлерге біз жәрдем беріп отырдық. Сіздің патологиялық анатом болуға не итермеледі, не себепті сіз осы мамандықты таңдадыңыз? Мен медицина бітірген кезде дәрігер мамандығын алғаннан кейін негізі ауруларға диагноз қойған кезде біз олардың жаңағы аурудың сыртқы белгілеріне қарап, анализдерге қарап және функционалдық диагностикалардың рентген, УЗИ деген сияқты аппараттардың көмегімен біз диагноз қоятын болдық. Аппарат менің өзім арманымнан деп болды.
azalardın ішіндегі, мүшелердің ішіндегі жасшылардың қандай өзгерістерге ұшырайтынын білмеймін. Сондықтан мен өзім құштарлығым жасша дегенде диагноз қою принципі болды. Сол диагноз қою себебі бірінші мен қалғанатын маман таңдадым. Алтай бірінші цикл өткеннен кейін, дайындық курсын өткеннен кейін осы 37 жыл осы микроскопты зерттеумен барлық аурулар бойынша мен диагноз қоямын. Мәселен, гепатит болған кезде гепатиттердің именно гепатит бір жасушаның қандай өзгеріске ұшырайды. Оның қабының, цитоплазмасының, ядросының, жанындағы жанындағы тіндердің қандай тамырлардың жер сопақтықтардың қандай өзгеріске ұшырайдың бәрін микроскоп арқылы мен қызықты түрде жақсы ниетпен диагноз қойып отырамын. Сол сияқты мәселен анау инфаркт болған кезде кардиомиоциттердің инфаркт дегеніміз не мысалға ол әр жасушаның өлімі. Мәселен әр тірі жасушалардың бәрінде ортасында ядро бар. Ядросы бар гепатоцит болсын, нейроцит болсын, нефротелий болсын, кардиомиоциттің бәрінде ядро тұрған кезде ол қызметті жасай алатын жасушалар тобы. Инфаркт болған кезде ядро өледі, ыдырап кетеді. Микроскопмен бір кардиомиоцит қараймын да, мынау тірі ма, тірі емес пе соны білемін мысалы. Қабынға ма, қабынға ма соны білемін. Сонда құштарлық болды да мен осы мамандықты таңдадым. Қазіргі COVID-19 пандемиясы болып жатыр әлемде, бәрімізге белгілі. Сіздің жұмыс мекемеңізде осыған байланысты қандай сақтық шаралары қолданылған айтып бере аласыз ба? Әрине. Мемлекеттік бас санитарлық дәрігердің қаулысымен COVID пандемия кезіндегі уақытта қатаң карантиндік нұсқауларды, қағидаларды ұстау қажет. Ол бірінші дегеніміз не? Адамдардың жаңағы ара қашықтық сақтауы, бетпердені тастамау керек, тағып жүру керек, дезинфекциялық жаңағы жеке тазалық гигиенаны сақтау керек. Ешкіммен тығыз көп адамдар бар жерге жиналмау керек. Себебі ол ауамен жұғатын және заттардан жұғатын вирустардың бірі болып табылады. Сондықтан бүкіл халыққа, дәрігерлерге, студенттерге айтатын нұсқауымыз карантин қағидаларды қатаң ұстау тиіс. Ал егер дәрігер болғаннан кейін айта кету керек, барлық жерде нұсқаулар ілініп тұр. Сонда жаңағы жерде бірінші не адам денесінің ысуы басыла бастаған кезде 37-ден жоғары 38-ге қарай немесе жаңағы мұрын иіс сезу, дәм сезу, тез шаршау басталған кезде жедел жәрдем беру станцияларына тезірек хабар беру керек. Сонда қағидаларды біз қатаң ұстауымыз керек. Кез келген ауру кезінде адам денесінде түрлі патологиялардың өзгерістердің болатындығы бәрімізге белгілі. Өзіңіздің патолог анатом маманы ретіндегі кәсіби көзқарасыңыздан қараған кездегі COVID-тің патологиялары туралы айта аласыз ба? Әрине айта аламын. COVID-19 ауамен жұғатын болғандықтан ол бірінші ауамен біздің қандай мүшеміз тікелей байланысты, ол өкпе, тыныс алу жолдары. Сондықтан өкпеге әсер еткен кезде демікпе басталып жасанды ауа беру аппараттарын ауысқан кезде талай мерт болған аурулар болды. Оны зерттеп келген кезде мәселен өкпенің ішінде біз қандай патология көрдім мен. Мен өзім жеке шетелдегі коллегалармен бірге мен халықаралық сайттармен байланысқан кезімізде біріншіден біз өкпенің жаңа жерде альвеолдардың ішінде гиалинді мембраналарды таптық. Гиалинді мембрана дегеніміз ол өкпенің ісіну процесінде капиллярлардан атеросклероздан өкпені мен жаңағы көмір қышқыл газының жаңағы алмасу деңгейінде плазмалардан шыққан
sinir alyol kurslarına gelinizde onlar koyulanıp yerinin membranı. O deyin söz, kak, bulaşetinizde belo tızatlar. Екінші қызметтің бұзылуы өкпені демікпеге келтіретін. Альвеолустердің екінші деңгейіндегі жасушалары, олар жаңадарды сұрлақтан деген сұйықтық бөлініп, олар қатынқырап альвеолардың қабырғасының мембраналы қатпаған кезде, ауа өту айналысу процестер бұзылған кезде демікпе қысылады. Одан миға барып, содан кейін жедел тыныс жетпеушілігінен көбісі қайтыс болып кетіп отырды. Сіздің мамандығыңызда диагноздарды қою үшін гистологиялық препараттар керек. Осы гистологиялық препараттардың дайындау механизмі, жұмыс барысы туралы айтып өтсеңіз. Әрине. Операциядан кейін биопсиялық материалдан кейін аутопсиялық материалдарды алған кезде адам ағзасынан бір күн 10% нитрат формалинге фиксация жасайды күнделікті. Одан кейін парафинге құяды. Мына біздің кассеталар, жүздеген кассеталар, мына адам ағзасының мүшесінің бөлшектері парафинге құйылады. Осы құйылғаннан кейін арнайы микротон деген аппарат. Осы микротон өзінің арнайы фиксация жасап қойғанбыз. Арнайы лаборант гистологтар бар. Олар өздері арнайы мамандық дайындау циклын өткен сертификаттары бар. Олар бізге не ұрын жұқа кесін жасап, мас шыңға бетіне отырғызады да бояйды. Бояған кейін үстінің полистиролын жауапты кетіріп бізге микроскоп зерттеуге береді. Не ұрын жұқа кесін болса күндерден, немесе бояуы сапалы болса, бізге микроскопқа зерттеумен дұрыс диагностикаға өте себеп тиеді. Сондықтан лаборанттардың неғұрлым сапасы жоғары шын дайындап берсе, сол ғұрлым біз диагноздың толық қойылуына мүмкіндік бар. Бүгінгі біздің сұхбатымыз өзінің аяғына жетті. Сөз соңында болашақ каталог анатом болған деушілерге, немесе жалпы болашақ дәрігерлердің барлығына қандай нұсқаулар немесе кеңестер бере аласыз? Әрине, құрметті болашақ дәрігерлер, студенттер, әріптестер, адам емдеу особый профессия дейді, жауапкершілік маман, сондықтан кәсіпқой маман болу үшін, адамдарды емдеу үшін, ауруларды емдеу үшін, диагнозды тура қою үшін өте үлкен терең білім керек. Білім алу студент қабырғасынан басталады. Тек қана кітап оқымай және студент кезінде адам өзінің физикалық дамуында дамыту керек, сондықтан спортпен айналысу керек. Көзқарастарын кеңейту үшін прожекторға қатысу керек, конференцияларға қатысу керек, теориялық білімдерді практикамен үйлестіру керек. Ал енді өзіміздің дәрігерлерге айтайын дегенім, патологоанатомдарға тек қана біздің өзіміздің еліміздегі дайындық курстарынан басқа шетелдік әріптестеріміздің патологоанатомдардың, патологтардың тәжірибелерін алмасу үшін онлайн режиммен барлық жер әлеміндегі әріптестерімізбен сұхбаттасуға, тәжірибе алмасуға болады. Біздің бүгінгі екінші бөліміміз өзінің соңына жетті. Келесі бөлімде қандай мамандық иесін көргіңіз келеді? Комментарийде қалдырыңыздар. Бәріне сәттілік!